Міне, осы голландский чистопородный ешкі, жас ешкі, екінші тума. Осы ешкінің лағы, Құдай қаласа, осы менің канал көрермендеріме, тіркелушілерімнің біріне беріледі. Жақсы асыл тұқымды. Ассалаумағалейкум, Оңай кәсіп арнасының көрермендері. Мынау қазір мынау ораза айында сіздерге өте жақсы, қолайлы мүмкіндік жасаудамын. Осы мынау голландский занин ешкі, Темірлан сүт фермасынан шыққан, жаңадан төлдеген. Мынау уже қазір лағы толық еміп қойған, міне желін формасын бәрін көрген шығарсыздар. Соның мына лағы нубийский текеден қашқан, сережкілерімен өте қаны жақсы. Осыны менің каналыма тіркелген, және де барлық посттарыма комментарий жазып кеткен тұрақты көрерменіме беріледі. Сол себепті менің каналыма тіркеліңіздер баршаңыз. Сөйтіп лайктарыңызды басып, жақсы пікірлер, ең жақсы пікірге осы лақ беріледі. Мына сіздерде де осындай асыл тұқымды ешкіден болады. Ораза айында осы менің каналымның көрермендеріне осындай жақсы сыйлық болады, Құдай қаласа. Ешқандай ақы сұрамаймын, тек қана сіздердің жәндегі сұрарым, каналға тіркеліңіздер және де жақсы пікір қалдырыңыздар. Сол көрерменге беріледі. Бұл не, қандай мақсатта жасалынуда? Бұл мынау ең бірінші каналды дамыту мақсатында, және де ол канал дамыса, осы бүкіл канал көрермендеріне, көпшілікке, бүкіл мұсылман жамағатына біз осы мынау асыл тұқымды ешкілерді қалай асыраймыз, және дегі әрбір адамдардың, әрбір қарапайым шаруаның қандай жұмыстар жасау арқылы қандай пайдалар табуға болады, кәдімгі қарапайым күнделікті өмірдегі кәсіптер жөнінде сіздерге тұрақты білгендерімізбен бөлісіп отыратын боламыз. Сол мынау асыл тұқымды ешкілерді осыны елімізде дамыту мақсатында, және де соны халыққа жетік меңгерту мақсатында, оның жәндегі сүттерінің пайдалары, оның жәндегі 99 ауруға ем екендігін, соны халыққа толықтай жариялау мақсатында біз осы каналды дамытпақшымыз. Сол себепті каналдың, қазақша контенттің дамуына үлес қосыңыздар. Үлестеріңіз каналға тіркеліп, және де лайк басып, жақсы комментарий жазу. Сол мықты комментарийға осы лақ сыйлыққа беріледі. Ертең, Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе, осыдан кейін тағы да каналда көптеген сыйлықтар беріліп отыратын болады. Қазір каналда қазіргі таңда 5400 менің және де қатысушым бар, тұрақты көрерменім. Енді соны уақытында мен осы жаңа комментарияларды және тіркелушілерді көріп, осы лақты сыйлыққа беретін боламын. Өте жақсы лақ, міне тегін беріледі сіздерге. Қалыс қалмаңыздар, каналға подписаться батырмасын басыңыздар. Сонымен қатар жақсы, мықты комментарий жаза кетіңіздер. Құдай қаласа, міне осындай нубийскийдан да сол каналымда беретін боламын. Осындай мынау жаңадан туайын деп жүрген, енді желін салып атқан шыбыш. Мүмкін осының да, осына нубийский шыбыштың да линиясы өте жақсы, осының да несін беріп қалуы мүмкін сіздерге. Осына нубийский текем, осының да бір лағы бұйырып қалуы мүмкін. Сол себепті каналға міндетті түрде подписаться деген батырма бар. Сол подписацияны басасыздар, лайк басасыздар, және де ең мықты комментарий. Сол комментарий кім мықты, каналға кім жазылған, сол кісілердің арасында 10 000 адамға жеткен уақытында мен жаңағы лақты сыйлыққа беремін. Мүмкін оға дейін тағы да бір сыйлық қосу мүмкін сіздерге. Тегін, қалыс қалмаңыздар. Мынау қазір мына комментарий жаз дегенге мен осы видеоны салғаннан кейін бірінші, енді пендеміз ғой, пендешілікпен неше түрлі жаман пікірлер жазуға біз негізі асығамыз. Ойбай, көрермен көбейту мақсатында үйтіп жатыр ғой, бүйтіп жатыр ғой деген. Маған ондай теріс пікірлердің қажеттілігі жоқ. Мен расында да көрерменді көбейткім келеді, себебі қазақша контентті мен сол арқылы ғана дамыта аламын. Яғни осыны ешкі емі, асыл тұқымды ешкіні қалай ұстау керек, және де ұстаған дұрыс па, бұрыс па, халыққа қандай пайдасы бар. Яғни мен халыққа игілігі бар, пайдасы бар істен басқа еш нәрсе салмаймыз. Тек қана осы барлығы қазақша контентті дамыту мақсатында. Осы менің тіркелушілерім 10 мыңға жеткен күні мен сол күні уже ойнатып, осыны тегін түрде сыйлыққа беретін боламын. Мына голландский занин ешкінің баласы. Мен мүмкіндік болса азанда тағы да видеода қосатын боламын желін формасын тола кезінде. Жас ешкі, осының осындай еркек лағы сыйлыққа тегін беріледі. Мүмкін алдағы уақытта ешкі де беріліп қалуы мүмкін. Болмаса түрлі өзге де осы ауыл шаруашылығына қажетті сыйлықтар да берілуі мүмкін. Ешқандай ақы сұрамаймын, сіздерден сұрарым тек қана каналға тіркеліп, подписаться батырмасын басып, және де жақсы комментарий қалдырсаңыздар жеткілікті. Канал көрермендері, құрметті, міне мынау голландский занин ешкіден туылған, міне екінші тума голландский занин ешкіден туылған.